Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрсұлтан. Қалайсыздар? Бұл видеода, достар, біз Among Us ойыны ойнайтын боламыз. Бізге өткен видеода, міне, осы Бауыржан деген бала бізге Among Us ойынын түсірші деп айтыпты, достар. Енді біз деген міндетті түрде осы подписчиктен айтқанын орындайтын боламыз, достар. Және, достар, видео өте қызық болып шықты, сондықтан лайк басып, каналға тіркеліп отырайықшы, достар. Видеоны міндетті түрде өткізбей көріңдер, видео өте қызықты болып шықты. Ал біз болсақ, бірден видеомызды бастаймыз. Кеттік! Ал барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрсұлтан. Қалайсыздар? Бұл біздің каналымыздағы жаңа видео. Бұл видеода, достар, бізге Among Us деген өте күшті, мощный ойын ойнайтын боламыз, достар. Бұл біздің каналымыздағы жаңа ойын, достар. Мен осы біздің каналымызда қазір 50 шақты видео бар. Сол 50 видеоның ішінде бізде ең бірінші рет жаңа ойын, достар. Бұл Among Us ойыны, достар. Егер сендер осы Among Us ойынында ютубер деген, міне, менің нигім бар, осы никті көрсеңдер, ол мен болуым мүмкін, достар. Ал, достар, бізден қазір мына жер адамдар жиналсын, сосын барып мен сендермен бірге кездесетін боламын, достар. Қараңыздар, бізде баг болып жатыр. Менің түсім неге өзгеріп кетті да? Менде оранжевый болып тұрған еді ғой. Короче, достар, қазір ойын басталсын, сосын сендермен бірге кездесетін боламыз. Ал біз видеомызды бірден бастаймыз. Кеттік! Ал так, достар, уже біздің ойын басталды, достар. Мен қазір басқа картаға кірдім, себебі ана ойында бізде дұрыс болмады. Короче, ол жерден мені шығарып жіберді, достар. Және мен қазір мына басқа картаға келдім, және бізде мына жерде уже саботаж басталды, достар. Саботаж не екенін білесіздер ме? Ол бізде, короче, мирный адамдар бар емес пе, соларға бізге задание береді, типа. Короче, сол заданияларды орындауымыз керек, достар. Так, бізде қазір электричествода бізде мына задание бар екен, осы жерден біз енді орындап тастаймыз. Так, бізде мына проводтарды қазір бір бірінен жалғаймыз енді. Так, мына жерде тағы да бір задание, бұлар оп оңай, достар. Және Among Us ойынында өте үш карта бар, достар. Біреу осы, сосын тағы да бір екі карта бар. Егер сендер осы екі картада видео түсіргенімді қаласаңдар, давайте осы видеоға 15, 20, давай 20, 25 лайк жинап кетейікші. Сол кезде мен деген осы видеоны түсіретін боламын. Және бізде мына жасылды біреу өлтіріп кетіпті, достар. Кім екен, достар? Уже бізде так, кім предатель екен? А, мына где в охране дейді. Так, охрана бұл нөл емес па? Так, камера емес па? Камерадан біреу көргенді, біреуді өлтіріп кеткен сияқты. Мына ник бар ғой, дауны он деген бар ғой, походу соны өлтіріп кеткен. Так, у вас есть подоз дейді, подозреватель деп отыр ғой. Так, меніңше, бұл скип секілді, достар, скип. Мен қазір ешкімге подозрение жоқ, сондықтан скип деп жазамын, достар. Ой, не болып кетті? Скип. Так, скипаем дейді. Все, кетті, скип басты. Енді бізге бұл дәл қазір біздің ешкімді подозрение жоқ, достар. Барлығымыз мына скип басқанбыз. Енді бізде сондықтан бізде уже ойын жалғасады, достар. Ешкім ойыннан шыққан жоқ. Так, енді бізде мына жерде көп заданиялар бар, достар. Біз осы заданиялардың барлығын орындасақ, бізге осы ойында біз деген ұтатын боламыз, достар. Мирный адамдар, достар. Так, мен қазір мына жерден так, ойбай, мына задание орындап жатырмын. Және соңғы мына нөл дейді, короче, астероид, иә, астероидты уже қылдым мен. Ойбай, 20-сын жардым десем де болады. Меніңше, мына оранжевый кішкене подозрительный болып тұр ше маған. Так, әйтеуір мені өлтіріп кетпесе екен, достар. Қараңдар, қазір мені өлтір. Жоқ, меніңше, мына оранжевый, оранжевый емес, фиолетовый сияқты. Фиолетовый кішкене Қараңдаршы, достар, мені ана оранж фиолетовыйға нөл сол шығар деп ойлаған едім, бірақ сол деп ойладым, бірақ мені өлтіріп кетті, достар. Ё-моё, сондықтан мен мына ойыннан шығамын. Уже біз бұл ойында ұта алмадық. Енді біз қазір келесі ойында кездесеміз. Ал так, достар, уже біздің басқа картаға кірдік. Ё-моё, бізге тағы да член экипажамыз, достар. Ё-моё, бізде мирный емес. Мен осы ойында предатель болғым келген еді, достар. Және бізде мына жерде карта бар ғой, осы картаны мына жерден өткіземіз. Так, уже біз деген саботаж басталды. Ё-моё, достар, короче, бірден біз деген саботажға баруымыз керек. Біз деген осы саботажды тез тез орындап тастауымыз керек, достар. Ё-моё, уже мыналар орындап тастапты. Жарайды, окей. Так, навигацияда біз бір задание бар екен. Так, мына уже біздің файлдарды жүктеп жатырмыз. Осы әлі бізде О2. Щиты да бар, көп заданиялар, короче, көп, достар, жетеді. Так, мына жер екеу. Так, меніңше, мынау емес пе екен, а? Ана екеуі бізді өлтіріп кетуі мүмкін, достар. Так, кішкене қызыл мен розовый кішкене подозрительный болып жүрші. Так, коричневый, коричневый өлтірді. Так, бұл кім болуы мүмкін, а? Так, достар, бұл кім болуы мүмкін, достар? Комментарий жазып кетіңіздер, егер подозрение болса. Меніңше, розовый сияқты, достар. Короче, достар, қазір біздің осы мына осы кім шығады, короче, біреуді шығарып жібереміз, сол кезде барып сендермен бірге кездесетін боламыз. Ал так, достар, уже біздің мына белыйды орнына ойыннан шығарып жібердік. Ол бір предатель болды. Уже біз деген тағы да бір предатель ғана қалды. Соны қазір біз деген ойыннан шығарып жіберуіміз керек, достар. Оған дейін біз деген мына заданияларды, ойбай, заданияларды орындай береміз. Мен мана байқамай мына иксқа қолым тиіп кетті ғой, ё-моё. Қараңдаршы, енді бізден тағы да уақытымызды осы файл жүктеуге өткіздік, достар, ё-моё. Так, бізден, так, о 2-ға кеттік. Ал о 2-ге дәл міне, мына жер бар ғой, міне, осы жерден қазір біз деген бір задание бар. А, міне, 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 міне. Так, біз деген мынаны асыға басып тұрамыз және ана шөптер ма, солар, короче, астыға түседі. Так, уже бізде свет, а, все, а, жоқ. Қазір светті жөндеуіміз керек. Так, пока что нормально келе жатырмыз, достар. Бізге неше задание қалыпты? Екі задание қалыпты, достар. Қазір медпункт және электричествоға барамыз, достар. Так, мына жерден заданияны орындап жатырмыз. Мына проводтарды тағы да бір біріне сәйкестендіріп жатырмыз. Так, ё-моё, розовый подозрительный болып кетті ғой. Так, білмеймін, ол шынымен сол ма, сол емес пе, пока что білмейміз, достар. Так, розовый жалғанбай қалыпты. Окей, все, болды. Енді столовой дейді. Мына жерде тағы да бір задание бар. Задание дегенде мынау проводтарды жалғастыру, жалғау. Так, уже болдық. Так, медпунктқа кіреміз, достар. Медпунктта бізде мына жерде вот міне, задание. Қазір мен деген мына көк мирный ма, мирный емес па, қазір көретін боламыз, достар. Пока что мен мына заданияны орындап жатырмын. Все, болды, мен заданиялардың барлығын орындап бітірдім. Так, енді кім тірі, кім тірі емес екен, достар, а? Мен соны бұл ойында көрсетпейді. Және, достар, бізде осы Among Us ойында қазір скоро обновление болады, достар. Тағы да новый бір карта қосылады. Соларды, ё-моё, аниме бой. Меніңше, мынау розовый сияқты бар ғой, бірақ көреміз, достар. Мынау розовый ау деймін. Так, камераға қарап тұр. Так, мен де мыналарға қосылайын. Так, камерада пока что ешкімді көріп тұрған жоқпын, достар. Так, достар, уже біздің видеомызды жалғастырамыз. Мана мен деген запись тоқтата тұрдым, себебі бізде мана уақыт өте көпке созылып кетті. Маған бізде мына басында барлығы маған подозрительный болды да, короче, барлығы маған голосовать еткісі келді, бірақ бірақ маған әйтеуір мен өзімді ақтап шықтым, достар. Және бізге ұттық, достар. Бізде манағы предатель мына жасыл болды, достар. Және біздің победа болды, достар. Давайте, достар, енді мен последний рет осы ойнап кетейін, достар. Последний раз ойнайын деп тұрмын, себебі мен қазір осы дәл қазір предатель болғым келіп тұр, достар. Өте қатты предатель болғым келіп тұр. Және бізге, ой, ема, ойына баса жіберіпті олар. Так, давайте мынаған кіре салайықшы енді. Картаның атын айтпай ақ қояйын. Өздеріңіз оқып үлгерген шығарсыздар. Оқымасаңыздар, видеоны кішкене артқа ауыстырыңыздар, сол кезде көресіздер, достар. Так, қазір бізде мына адамдар жиналсын, сосын барып мен сендермен бірге кездесетін боламын. Ал кеттік. Ал так, достар, уже мен деген предатель болдым, достар, ура! Бізде осы видеода тағы да короче, бірінші рет мен предатель болып тұрмын. Бұл ойында мен предатель болған, бірақ осы видеода бірінші рет болып тұрмын, достар. Так, пока что, ема, достар, көрдіңдер ма? Ана роза дәл мен алдымнан өлтіріп кетті, еба. Так, где дейді? Так, анау қандай еді, розовый нет, мен емес, ё-моё, нет, не я деймін. Так, это был розовый. Так, это розовый дедім. Так. Это роза дедім мен. Мен әдейі өзімді қорғадым, достар, себебі мен деген осы сендермен бірге осы предатель болғым келді, достар. Так, дейді. Так, в смысле защищает? Это был фиолетовый. Ладно, поверим, но если. Так, мен деген мына жерге тағы да розовый деп жазамын, достар, шынымен розовый деп жазамын. Так, мен бұны, розовыйды, әдейі қылып жатырмын, достар, себебі мен сендермен бірге видеоны осы түсіргім келіп тұр, достар. Мен дәл предатель болдым. Мына розовый дәл менің алдымнан өлтіріп кетті, блять, бірден өлтіріп кетті, достар, ё-моё. Розовыйды күтеміз бар ғой. И желтый дейді. А, в смысле? Нет, не я, это розовый и желтый дейді. Қайдан біліп жатырмын? Мына ананас деген мен емес, ё-моё. Так, уже біреуі ғана голосовать. Ойбай, ха, базар жоқ, базар жоқ, достар. Бізде уже ойыннан шығарып жіберді. Анау розовый бар ғой, мені сатып кетті бар ғой, ё-моё. Все, біз ұтылып қалдық. Розовый, ё-моё, дәл дұрыс болмай қалды. Короче, ол бірден өлтіріп тастады бар ғой. Короче, достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз, достар. Егер видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз, достар. 190 подписчикке жеткізіп тастайықшы, достар. 190 подписчик азғантай ғана қалды, достар. Видео ұнаса, міндетті түрде лайк басамыз, каналға тіркелеміз және менің осы видеоның описаниясында менің лайв каналым болады, сол лайв каналыма да тіркеліп кетейік. Сіздермен болған мен, Нұрлек. Аман сау болыңдар, давайте.